14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Арамызда жүрген әрбір 10-шы адам қария, маған қарттықтың ауылы әлі алыс. Бүгін жігерім тасып тұрғанымен, қайратым кеміп, дәрменсіздікке бой алдыратын күндер алда тұр. Әрине, бәрі де Алланың қалауымен, жалпы керуен дүние қарттыққа лезде жеткізеді, бірақ қалай қартайғаның маңызды. Себебі қартын қадірлеген қаймана қазақтың бүгінгі ахуалы көңіл көншітпей тұр. Ассалому алейкум көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Бүгін біз кәрілік келгенде қарттар үйін паналап қалған қариялар жайлы әңгімелейміз. Біз үлкендерге құрметпен қарап, ақсақалдың ақылына ден қойып өскен халықпыз. Алайда соңғы жылдардың жүректі сыздатар жаңалықтарының бірі қарттар үйін мекендеген қарияларымыздың қарасы көбейген. Еліміз бойынша қарттарға арналған 49 үйде 7000-нан астам адам тұрады. Олардың 5000-дайы зейнет жасында. Қазақстандық қарттар бейнетінің зейнетін бірі отбасының ортасында, бірі жалғыздықта, енді бірі қарттар үйінде өткізіп жатыр. 1965 жылы іргетасы қаланған нөмірі 5-ші арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы халық арасында қарттар үйі аталып кеткен. Мұнда бірінші және екінші топтағы мүгедектермен қоса қарттар да өмір сүреді. Бас аяғы 215 адам. Біздер тарапынан мүгедек азаматтарға протездік ортопедиялық бұйымдармен қамтылды. Санаториялық курорттық емделумен, сурдо және тифло құралдармен қамтамасыз ету қарастырылған. Қарттар кіре алмайды. Тек мүгедек азаматтар ғана. Алуан тағдыр иелерінің арқалаған мұңы ауыр. Бірі өткенін айтудан бас тартса, екіншісі бүгініме шүкір деп көрсінуден таймайды. Басқа түссе баспақшыл дегендей, тағдырластар мына жерде бір-бірімен шүйіркелесіп, шер тарқатады. Қызмет алушылар деп біз оқысылерді атаймыз. Оқысылер 215 қызмет алушының ішінде 124-ті бұл зейнеткерлер. Зейнеткер жасындағы қарт апа аталарымыз. Және де 92 бұл бірінші және екінші топ мүмкіндігі шектеулі жандар. Енді осы 215 қызмет алушылардың ішінен қазақтар саны 44. Оның ішінде 10 әйел азаты. Әйел және апаларымызды. Қарттарға қажетті қызмет түрін көрсететін мамандар мекемеде жеткілікті. Басы ауырып балтыры сыздай қалса, дер кезінде тиісті жәрдем беретін дәрігерлермен қатар тағайындалған дәрі-дәрмекті уақытылы ішуін қадағалайтын медбикелердің орны бөлек. Сол секілді күнделікті ас мәзірін қадағалаушы, ас басшы, жеке күтімге жауапты мамандар, массаж жасаушы, психолог, еңбек терапиясына баулушы, түрлі санаттағы санитарлар бар. Бұл үшін мемлекет қыруар қаражат бөліп, қызметтің дұрыс көрсетілуін қадағалап отыр. Жалғызілікті қарт болу керек. Олар жергілікті жердегі әлеуметтік сала мамандарына бар құжаттарын тапсырады. Медкартасы бар, и жалғызілікті қарттар. Баласы бас тартқан жағдайда соттың шешімі қажет. Ол жерде арналы әлеуметтік қызметтің 8 түрін алады. Әрбір қарияға күндігіне кететін шығыны болсақ, 2800-ден деп алуға болады. Тамағы кіреді, киімі кіреді, медикаменттері кіреді, сол жерде құқықтық, экономикалық қызметтер алады, сол 8 түрін бәрі кіреді. Жолымыз болып қариялардың басым бөлігін орталықтың үлкен залынан кездестірдік. Облыстық филармония қызметкерлері осында концерт қоюға келіпті. Өнерлі ұжым өкілдері қарттарға жылы шырай танытып, көңілдерін аулауға тырысты. Зәуре апа, қалайсыз? Жағдайың жақсы ма? Жақсы. Кел жоғары шы, төрлетіндер, шай ішіндер, нан жеңдер, қазақ қыз ғой болып, кіріңдер. Ой, рахмет апа. Өкініштісі мемлекеттік мекемені паналағандардың 40% қазақтар. Мұнда балалары шетел асып жалғыз қалғандар, шеттен Қазақстанға көшіп келіп қараусыз қалғандар көп. Ал Зәуре Пердебек қыза тағдырдың жазуымен бала сүймеген, өмірлік серігімен баққан балалары Түлкібас ауданында тұрады. Өгей ұл қызын бағып қағып өсіргенімен қартайған кезінде өгейлігін көрсетті.
енді Алланың ісі ғой, енді оның бәрін. Қолымызда не келеді мысалы, іштемегім. Алла берсе, отырамыз, үй болып, жай болып, балалы, шағалы, немере, шөбіре сүйіп қалатын уағым болды мен немере тұрмақ. Әркімнің тағдыры әртүрлі ғой, осы өгей болса да кейбіре сіңісіп кетіп жатқандар бар бізде қазақта. Сағынғанда немерелерім жақсы көретіндері келіп тұрды, біраз кейін олар да қойды енді. Сотқы ұстамайтын ем, сотқынды беріп жіберді, хабарласып тұрыңыз деп. Оны алып барында өздерінің үйіне қалдырып кеттім телефоны. Жоқ дедім. Оның телефонмен сөйлескен сайын менің жүрегім ауырады. Сол үшін керек жоқ деп, сотқы да ұстамаймын. Ізденістің ертегеші жоқ. Еңбек терапиясы әжелеріміздің қолөнермен айналысатын сәті. Қарияларымыз жаңа іспен шұғылданып, білігін арттырып жатыр. Бірі кесте тіксе, бірі тоқыма тоқып, жаны қалаған істермен айналысады. Бәрі жақсы. Жаман деп айта алмаймын, бәрі жақсы. Кәдімгі бір үйдің адамы сияқтымыз ғой енді. Бәріміз бір кемеде болғаннан кейін тату-тәтті өмір сүріп жатырмыз. Қолымыздан келген бәрін істеп, тыныш қана отырмыз. Мысалы, намаз оқимын. Қолым бос болса Құран кітаптарды оқимын. Қолымнан келгендердің бәрін істеймін. Сондай-сондай мен ешқандай қолым бос деп айта алмаймын мен еш уақытта. Екі адамға лайықталған бөлмелерде қажеттінің бәрі бар. Теледидар, тоңазытқыш, үстел, орындық, төсек орындармен қамтамасыз етілген. Бұрынырақта қариялар арасында орын ауыстырулар, келіспей қалу секілді мәселелер жиі кездесетін. Өткені күнәлі, кінәмшіл пендеге, жасы келсе де өзгенің кейбір мінезін көтермеу жат емес. Сондықтан орталықта бейімделіп кеткенге дейін қариялар психолог мамандардың бақылауында болады. Тағдыр тауқыметімен өздерінің бастарынан талай жағдайлар өтіп, кішкене психологиялық көмекке мұқтаж болады. Сол кезде біздің мамандар үлкен қызмет атқарады. Оларды қазіргі ортаға, қазіргі неге бейімдеу, және де олар ортаға келгеннен кейін өзімен қатар қызмет алушылармен бірге бір не тіл табысып кетуі, бір бөлмеде екі адамнан тұрады ғой. Сондықтан бір-бірімен психологиялық жағынан да, жас жағынан да, және денсаулық жағынан да біз өте үлкен іс атқарып, сол бірге тұруына мүмкіндік жасаймыз. Сарағаштың тумасы Бүркітбай атамыздың жұбайы, басқа ұлт өкілі еді. Ислам дінін қабылдаған жары білімсіздіктің салдарынан қатерлі сектаның шырмауына түскен. Ерлі зайыптылар арасындағы кикілжің ажырасуға алып келді. Бүгінде қарияның жұбайы фәни жалғаннан бақилық сапарға аттанған. Ал атамыздың артында қалған ұрпақтарымен арасы суып кетті. Сөйтті де жасы 80-ге таяған шағында қамкөңіл қарттардың қатарын толтырды. Ауыра бергесі жүйке бұзылып үйден шығып кеттім. Қазақ бұйдырып кетті деген осында жаңа балдар жек көрісті көрсеткенде. Болмайын дейді, қайқысы болдырмай, тәңірісі дейді, жаңа сіз өзіңіз айтқандай тағдыр ғой бұл енді. Бұл үлгілі болатын нәрсе емес, бұл өсиет болатын нәрсе біздің жағдайымыз. Қазақтар баяғыда жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған деген сонды нелер болған. Қазір бізде мұны заман өзгерді ма, қазір мұны тұр айтуға да болады. Мейірім шуақ аз, бұл тасбауырлық заман келді қазір өзі. Төлеби ауданының тумасы Есенәлі Өндірбайұлы атақты термешілердің туындыларын орындағанды жаны сүйеді. Айтуынша жұбайы қайтыс болған. Үш ұлы мен балаларынан тараған ұрпақтары бар екен. Кейде мұндағылар қарияға: «Үш ұлың бола тұра, неге осы жерге келдің?» деп сөгеді. Қайтейін енді. Басқа түскесін амал нешік дейді атамыз. Келер біреу өмірге бірі болып, өтер біреу сан көптің бірі болып, жасамаса біреуге бір жақсылық, барма мәні жүрудің тірі болып. Қызық көп өмірде көргендерге, жетеді несібеде тергендерге, ала көз араздықтан еш пайда жоқ, жылайтын адам керек өлгенде де. Орталықтағы қарттардың шамамен 10%-ның бала шағасы бар. Ескендір атамыз бірнеше жыл шопыр болып жұмыс істеген. Әйелінен ажырап, енді үйіне қайта бара алмай осында келіпті. Кестеге сай әр күні спортпен айналысуға мүмкіндік алған. Балаларымның маған қарайтын шамалары жоқ. Жұмыстан қолдары тимейді деп, оларды ақтап әлекке түсті. Балам бар. Одан үш немере бар. Қызым үлкен, биыл 50-ге толады. Одан бір бар, немере бар. Хабарласып тұрамыз. Осы құдағыз көктемде келем Алматыға. Екеуі де Алматыда тұрады.
қызым да балам бар. Жоқ, олар мен тастамайды ол. Просто мен бірінші әйелмен үйленіп ажырасып кеттім ғой. Одан қыз бар еуре келеді. Екінші әйелден тағы ажырасып кеттім. Бұл өзім кінәлі. Мен біреуге шоқта кінәлаған емеспін. Просто мен дүниеден айырылып қалдым сосын. Оны өзімдерім, туыстарым алып жандегі аборациямызда банкрот кетті. Екі қолдым ұрған. Машинадан айырылдым, өлімнен қалдым, соған бір қуаныш. Қамсыз қартықты қарттар үйінен тапқандар қаласа бильярд ойнауына да болады. Бұл бір жағынан егде жастағылар үшін ермек болса, екіншіден қимыл қозғалыс қариялардың денсаулығына да үлкен пайдасын тигізеді. Бұдан ұлық жасты құрметтеу, үлкенді қадірлеудің қандай деңгейде екенін байқауға болады. Бірақ таяқтың екі ұшы бар. Заңғар тауға балаған әкесін, жұмақ кілтін аяғына салып берген анасын, қартайған шағында жалғыз басты еткеніне не себеп? Оған кінәлі өркениетті қоғам ба, жоқ әлде адам ба? Ата-аналар тек қана жұмысқа барады, жұмыстан келеді, баласын ешқандай тәрбие бермейді, көңіл бөлмейді. Содан ана бала кейін анасына деген, ата-анасына деген мейірімі не істей бастайды, азая бастайды. Кейін өскен кезде ол өзі ата-анасынан ешқандай мейірім көрмеген, яғни тәрбие көрмеген, олар оған еш уақытта көңіл бөлмеген, сондықтан ол да оп-оңай түрде өзінің ата-анасына көңіл бөлмей, оларды алады да қарттар үйіне өткізе салады. Бұлар менің шаршатты деп өткізе салады. Сондықтан бұның бір себептерінің бірі тәрбиеде деп ойлаймын. Қарттық, уайымды ұлғайтатын кез. Ішім жемі жеткілікті, тұрмыстың таршылығын сезінбесе де, бұл кісілердің көңілінде бір кірбің бар сияқты. Осындағы барлық қызметкерлер бір кісідей жұмылып, әрқайсысының бабын тапқанда, алғысын айтып жүздері жылығанмен, жанын сыдатқан жарана ешкім жаза алмайтындай. Ұрпақ қайтыс болып кеткен, сөйген жаңағы келіншегім қайтыс болып кетті, осыдан 15 жыл болып кетті ғой. Соныменен бір өзім жүрдім, бері келгенімде 2 жылдан асып қалды қазір жаңағы жерде. Басқа баратын жер жоқ, ағайын туу дейді, оларға барғанда бір күн екі күн жүресің, болмайды ғой, жақпайды жаңағы жерде. Ойда бар, көкіректе бар оны. Көресің жаңағы, телевизорда көресің, паркке барасың, немерені жетектеп жүр жаңағы, бір-бірін алып жүр жаңағы, біз сияқтылар. Соны көресің де, көңілің сәл қайғысады жаңағы жерде. Иә, оны тек туған баласы ғана жаза алады, немере шөберелерінің күлкісі ғана. Жүрегін шаттыққа бөлеп, көздің мұңын нұрға айналдырады. Әлемнің бар жақсылығы, жақын жандардың орнын баса алмайды. Өткені жасаған иеміз бізді осылай жаратқан. Құранда былай деп айтады. Аллаға серік қоспандар, және де ата-анаға жақсылық жасандар дейді. Және де былай деп дұға етіңдер дейді ата-аналарына. Роббирхамхума кама раббаяни сагиро. Осы ата-ана мені кішкентай кезінде қалай мәпелеп өсірді, қалай маған мейірімін төкті, дәл солай сен оларды өзінің мейіріміне бөлеші деп айтады. Осы аяттардың төңірегінде ақ, осы аяттардан ақ біз түсіне аламыз, исламда ата-ананың дәрежесі өте жоғары екенін. Мәселен, Түркияда қарттар үйлері жоқтың қасы, онда ата-анаға қамқорлық танытпау ардың ісі. Ғалымдар жасаған зерттеулер бойынша Қытай азаматтарының 80% ата-аналарын қарттар үйіне тапсыруды жат қылық санаған. Ал өздерін мемлекеттік мекемеге балалары тастайтын болса, күзеліске түсетінін айтыпты. Иманды жан, мейлі ол қандай тәрбие көрсін, бәрі бір ол Алла Тағала оған ата-анаңа жақсылық жаса деп тұрғандықтан ол еш уақытта ата-анасын барып басқа жерге өткізіп қарт үйіне тастап кетпейді. Алладан қорқатын адам ол ондай нәрсе істемейді. Қазақта сөз бар ғой, Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Сондықтан Құдайдан қорықпайтын адам ғана негізі ондай нәрселерді істей алады. Қартайған ата-ана баласынан тамақ та, киім де сұрамайды. Тек көңілінің кеңдігін ғана талап етеді. Олардың көңілге кедей, санасы саяз балалардан үміт үзіп, тек сырттай амандығын тілегеннен басқа амалы жоқ. Қазыналы қарттың қадірін біліп, оның орны төрде екенін түсінсек игі. Сонда ғана қарияларымыз қайғы жамылып, қарттар үйін жағаламас еді. Түзелейік ағайын. Түзелуге мықтап кіріспесек, қоғамның дертті түсі одан әрі асқынып кетуі мүмкін. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жүздескенше ағайын.